2022 жыл қаңтар айының 3-ші жұлдызынан 4-не ауған түн. Қазір қоғам белсендісі Амангелді Батырбеков ағамыздың баласы Дінмұхамед бауырымызға шабуыл жасалып атып кетті. Қазір бүкіл құқық қорғау қызметкерлері және де осы Сарыағаш Келес ауданының қоғам белсенділері біз келіп жағдайды бақылауда ұстап отырмыз. Шұғыл іске кіріскеннің өзінде біздің полиция қызметкерлері өте кеш келеді. Қазір Амангелді Батырбеков ағамыздың полиция қызметкерлерін шақырғанына 40 минуттан артық уақыт өткен. Енді келіп жетті. Алайда жедел қызмет өзінің уақытында келіп, қазір Дінмұхамед бауырымызды ауруханаға алып кетті. Бұл әрине Амангелді Батырбеков ағамызға жасаған шабуыл бұл.